Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 16-20 қараша аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттіктің аппараттық кеңесіне Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Сауат Мыңбаев қатысып, ұлттық компаниядағы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және адал жол жобасының қызмет туралы баяндады. Сондай-ақ кеңесте цифрлық даму инновациялар және аэрокосмос өнеркәсібі министрлігінің жауапты хатшысы министрліктегі адалдық алаңының жұмыс туралы есеп берді. Осы аптада агенттік төрағасы жұмыс сапарымен Ақтөбе облысына барды. Өңірлердегі мемлекеттік органдардың ашықтығы мен қолжетімділігіне көз жеткізу мақсатында Хромтау қаласына, Қосестек және Бадамша секілді шалғай ауыл аудандарға ат басын тіреді. Мемлекеттік аппараттың азаматтардың мұң мұқтажын тыңдап қана қоймай олардың түйткілді мәселелерін жедел шешуге міндетті екенін мәлімдеген Алик Шпекбаев облыс аумағындағы мемлекеттік органдар мен ашық әкімдіктердің қызметін тексерді. Ведомство басшысы әлеуметтік сала, тұрғын үй коммуналдық және жер қатынастары мәселелері бойынша өтініш білдірген жергілікті азаматтарды қабылдап, барлық өтініштер жергілікті атқарушы органдардың бақылауына алынды. Аудан жұртшылығымен кездесіп, жемқорлыққа қарсы заңнамалық бастамалар туралы баяндады. Өз кезегінде жергілікті тұрғындар Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысына өңірлерде сервистік әкімдіктер мен адалдық алаңы жобалық кеңселерін енгізу жөніндегі бастамасы үшін алғыс білдірді. Сонымен қоса PBI жобасы аясында сүймелденетін Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына, құлпынай өсіретін экоферма жылыжайына, жел электр станциясына облыстың бірқатар кәсіпорындарына барып олардың жұмысымен танысты. Айман Омбарованың халық үні жобасының аясында азаматтарды қабылдап, Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік университетінде жұртшылықпен және президенттің кадр резервіне енген азаматтармен кездесіп, ой бөлісті. Агенттік төрағасы Ақтөбе облысына сапарының қорытындысы бойынша өңірдегі мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен айқындылығына цифрландыру деңгейіне оң бағасын берді. Халық үні құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұр-Султан қаласының тұрғынын онлайн режимге қабылдап, оның шағымы бойынша тиісті тапсырмалар берді. Төрағаның бірінші орынбасары Олжас Бектеновтың төрағалығымен агенттіктің 10 айдағы қызметін қорытындылауға арналған кеңес өтті. Онда құрылымдық бөлімшелер мен аумақтық департамент басшыларын жедел тергеу және алдын алу жұмыстары туралы баяндамалар тыңдалды. Төрағаның бірінші орынбасары Денсаулық сақтау министрлігімен бірлескен онлайн кеңеске қатысты. Тараптар Сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізу мәселелерін талқылады. Осыған орай таяуда агенттіктің жұмыс тобы министрліктің ұйымдастырушылық басқарушылық қызметіндегі жемқорлық тәуекелдеріне талдау жүргізетін болады. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаевтың төрағалығымен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссия отырысы өтті. Онда аумақтық департамент басшысының баяндамасы тыңдалып, Ақмола адалдық алаңы мен сервистік әкімдіктердің жұмысы талқыланды. Өңір басшысы аудандардағы сервистік әкімдіктердің жұмысындағы кемшіліктерді сынға алып, оны тез арада жою туралы тиісті тапсырмалар берді. Агенттіктің Антикор Лайф жобасының аясында Қызылорда облысының әкімі Гүлшара Әбдіқалықова тікелей эфирге қатысып, әкімдіктердің ашықтығы, есептілігі және қолжетімділігі тақырыбында сұхбат берді. Сондай-ақ аталған жоба аясында Евразия блокчейн компаниясының директоры Тілектес Адамбековтың, президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның төрайымы Ләззат Рамазанованың, Алматы облысының Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Ержан Мақажановтың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Жалпы барлығы аумақтық департаменттерде 175 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 187 тікелей эфир өтті. Антикорнеу жобасының аясында парасаттылық департаментінің директоры Ғанижан Асанұлы мен ақпараттық ағарту штабының жетекшісі Рызат Тұрсынзаданың оңтүстік өңірлерге жұмыс сапары туралы, агенттік қызметкерлері мен жоба жетекшілерінің қатысуымен бизнес пен инвестицияларды қорғау, мемлекеттік органдардың ашықтығын қамтамасыз ету шаралары туралы онлайн брифингтер өтті. Агенттіктің бастамасымен еліміздің барлық өңірінде мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп, азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік әкімдіктер ашылуда. Осы талаптарға сәйкес келетін кезекті сервистік әкімдік Маңғыстау облысының Түпқараған ауданында ашылды. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 312 тікелей эфир өткізіліп, 147 мыңнан аса адам қамтылды. 15 кездесу ұйымдастырылып, 17 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Жоба жетекшісі адвокат Айман Омарова Ақтөбе және Хромтау қалаларына барып, тұрғындарға заңдық кеңестер берді. Қылмыстық іс жүргізу кодексінің 200-ші бабы негізінде қылмыстық және басқа да құқық бұзушылықтар жасауға ықпал еткен мән-жайларды жою туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ұсыныстарын Ақмола және Ақтөбе облыстарындағы департаменттер облыс әкімдігімен және көлікті бақылау инспекциясымен бірлесіп талқылады. Агенттіктің Қызылорда облысындағы департаменті жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, жол құрылысына мониторинг жүргізіп, облыс аумағында қар үстіне салынған сапасыз жол жөндеу жұмыстарын тоқтатты. Батыс Қазақстан облысында жүргізілген рейд аясында сапасыз салынған жол құрылысы келесі жылға шегерілді. Ал Шымкент қаласында қала көшелеріндегі жол сапасына мониторинг жүргізіліп, мердігерлерге тиісті ескертулер берілді. Егер сіздерге Сыбайлас жемқорлық фактілері туралы белгілі болса, агенттіктің 14-24 байланыс орталығына хабарласуыңызды сұраймыз. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 16-20 қараша аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.